Ертең жылдың басты бәсекесі Париж олимпиадасының ашылу салтанаты өтеді. Қазір әлемнің ең үздік спортшылары Франция астанасына ағылып жатыр. Оның ішінде 80 қазақстандық атлет те бар. Оларға ақпараттық қолдау таныту үшін тілшіміз Аслан Қаженов те кәрі құрлыққа аттанған болатын. Қазір ол бізбен тікелей байланысқа шықты. Аслан, армысыз? Сіз тікелей эфирдесіз. Иә, қайырлы күн. Сізді Париж төрінен Эйфель мұнарасының жанынан астанасына бірер күн бұрын жеттік. Құжаттарымыздың барлығын реттеп, қазір негізгі жұмысты да бастап кеттік. Бұнда әлемнің түкпір-түкпірінен спортшылар ағылып жатыр. Оның ішінде жаңа қазақстандық спортшылар да бар. 80 лицензия жеңіп алды біздің қыз-жігіттер, және 80 спортшымыз 92 лицензия жеңіп алды. Кешірім сұраймын. Түсінікті. Ал енді біздің сұрақ, біздің халықты боксшылардың жайы қызықтырып отыр. Жалпы жігіттердің дайындығы қалай? Жангерлер мен мамандар былғары қолғап шеберлерінен мысалы үміт күтеді. Бүгінде олардың дайындығы қалай болып жатыр? Айтып берсеңіз. Ел сенімін ақтауымыз керек. Тіпті соны ақтайтынымызға сенімдімін деді ұлттық құраманың бас бапкері Мырзағали Айтжанов. Қазақстандық жігіттер осы олимпиадаға қатысатын 21-ші шілде күні Алматы қаласынан аттанды, және содан бері дәл осы жерде жаттығу жиынын пысықтап жатыр. Әзірге қарсыластары белгісіз. Бүгін жеребе тарту рәсімі өтеді, ал рингке шығатын уақыттары белгілі. 27-ші шілде күні ең бірінші боп Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы өнер көрсетеді. Жалпы ұлттық командамызда 7 лицензия бар. Тек Өзбекстан мен Қазақстан құрамасы менің білуімше осы толық 7 салмақта өнер көрсететін. Енді қазақстандық жігіттер олимпиадалық қалашықтың ішінде және оның сыртында жаттығу залдары бар, екі жерде. Сол жерлерде жаттығуларын пысықтап жатыр. Қазір дайындық қызу жүріп жатыр. Енді жігіттердің мазасын алған жоқпыз, сөзге тартып. Ал бас бапкердің өзі үлкен жауапкершілікті сезінетінін айтады. Әрине оңай болмайды. Бұл әлем чемпионаты емес, Азия чемпионаты емес. Олимпиаданың мысы бөлек, және бұндағы атмосфера бөлек. Және алдағы күндері біз жаңа есімдерін шығатынына куәгер боламыз деген пікірін білдірді. Толық қазір тыңдап көрейік. Енді бірінші күннен бастап айтып отырмыз, өздеріңді бірінші кезекте мықты сезініңдер. Жыл бойы осы жарысқа дайындалды. Сол себептен өз өзіне сеніп, өзін жеңген адам басқаларды да жеңеді. Олимпиада ол басқа жарыс. Әлем чемпионаты емес, Азия чемпионаты емес. Бұл спорттың ең биік шыңы. Сол себептен боксшыларымызды психологиялық тұрғыда жақсылап дайындап жатырмыз. Алла қаласа, еліміздің, жұртымыздың сенімін ақтайды деген сенімдеміз. Бұдан бөлек дзюдошыларымыз, яғни негізгі үмітіміз саналатын Жапон жекпе-жегінің өкілдері де кеше ғана осы Франция астанасына келіп жетті. Жалпы олар алыста болған жоқ. Францияның Мез қаласында соңғы жаттығу жиынын пысықтаған болатын. Ең бірінші болып Абиба Абужақынова бастаған қыздар құрамасы осында жетті. Жалпы үш осы бұрымды дзюдошыларымыз ел намысын қорғайды. Абибадан бөлек Камила Берліқаш және Исмегүл Күйілова бар. Үшеуі де жекелесінде өнер көрсетеді. Бұдан бөлек ерлер командасы, жаңағы Нұрбол Сүлейменов баптайтын жігіттер де артынша осында жетіп олимпиадалық қалашыққа орналасты. Жалпы дзюдо бойынша күресулер, белдесулер осы олимпиаданың ашылу салтанатынан кейін, яғни алғашқы жарыс күндері өтеді, және әсіресе осы ең бірінші жарыс күні жеңіл салмақтар татамиге шығатын күні біз енді үлкен үміттер артылып отыр. Спортшылар өте жақсы біледі жауапкершілікті. Айттым, Франциядан алыс емес, осы Парижден бір 2 сағаттық жерде деді. Сол жерде жаттығуларын пысықтады. Көңіл күйлері жақсы, командадағы атмосфера керемет. Оларға осы ауа райына бейімделуге және уақытқа бейімделуге ешқандай қажеттілік болған жоқ. Яғни ол жағынан проблема болмайды деймін. Және командада тәжірибелі дзюдошылар да бар. Мысалы Елдос Сметовтың өзі бұған дейін 2 рет олимпиадаға қатысып жүлдеге іліккен. Ешқандай психологиялық та проблемалар болмайды деген үміттеміз. Енді жеребе тарту рәсімі дзюдо бойынша да бүгін өтеді. Одан кейін нақты тактикалық әзірліктерге кіріседі.
Яслан, сіз тұрған Эйфель мұнарасы жанындағы атмосфера бізге де студияға да сезіліп отыр. Жалпы осы Париж қаласындағы атмосфера қалай? Олимпиада ойындарының жақындап қалғанын сезіле ме? Француз жұрты не деп жатыр бұл ойындар туралы? Париж қаласында қызу қарбалас, бұл жақта енді әлемнің түкпір-түкпірінен ағылып жатыр. 200-ден аса мемлекеттің өкілдері, оның ішінде спортшылар да бар, бапкерлер де бар, делегациялар да бар. Дәл қазір енді ашылу салтанатына өте үлкен дайындық жүріп жатыр. Әсіресе қауіпсіздікке қатты көңіл бөлінген. Барлық жерде енді тәртіп сақшылары және күзет қызметкерлерін байқауға болады. Жолдар жабылып жатыр деген сияқты кептелістер болып жатыр қалада. Бұл жақта 3 сағаттай уақыт айырмашылығы бар екен Қазақстан уақытымен. Мысалы, қазір бұнда 6:30, Астанада 9:30 болатын болса, жоғарыда айтқандай, осы мына уақытқа бейімделу үшін және климаттың да кішкене өзгешелігі бар. Бұнда қазір жаздың ортасы болғанмен аптап ыстық емес, таңертең және кешкі уақытта қоңыр салқын кәдімгідей сезіледі. Айтып отқан себебім, біздің команданың басы қасындағы мамандар осы факторларды негізге алады деген ойдамыз. Спортшыларды қай уақытта әкелу керек және осы жарысқа дейін бейімделу үшін қанша уақыт қажет, осының барлығын есептеген дұрыс. Енді мен білем, бокстың басы қасында ғылыми кешенді топ жұмыс жасайды. Басқа федерацияларда енді осыны ескеріп, аталған бағытта жұмыстар жүргізеді деген үміт бар. Енді алдағы сағаттарда да біз тікелей эфирге шығамыз. Бұнда қазір айттым, ашылу салтанатына дайындық 26 шілде, яғни ертең өтеді ашылу салтанаты. Осы хабар арнасы, ел арнасы тікелей эфирде көрсетеді. Олимпиада ойындарын осы ашылу салтанатынан бастап барлық жарыстарды осы әлеуметтік желілердегі парақшаларына кіріп, күнтізбесімен, жаңа кестесімен күнделікті танысуға болады. Және алдағы күндері және осы бүгіннің өзінде де бірнеше рет тікелей эфирге шығып, соңғы жаңалықтармен осылай бөлісіп отырамыз. Әзірге менде бар жаңалықтар осындай.